Жатақхана жетіспеушілігі, инфляцияның өсуі және Қазақстандағы кедейлік деңгейі артқан рас па? Бұдан да басқа жарияланған материалдарға бірге шолу жасайық. Сегізінші қыркүйекте мәжілістің жалпы отырысында депутат Елнұр Бейсенбаев студенттерге арналған жатақхана мәселесін көтеріп, бірнеше дерек келтірді. Әріптесім Думан Терлікбай депутат келтірген деректер қаншалықты рас екенін тексерді. Елімізде 1 миллионнан астам студенттер білім алады. Оның тек 16% ғана жатақханамен қамтамасыз етілген. Қазірдің өзінде жатақхана жетіспеушілігі 80 мың орынды құрап отыр. Ұлттық статистика бюросының дерегіне сай 2020-21 оқу жылының басында елімізде колледждер мен жоғарғы оқу орындарында 1 миллион 54 мың 96 студент болған. Қаржы орталығы дерегінше елімізде 63 мың 685 студент жатақханаға зәру. Алайда ұйым дерегінде ЖО студенттерінің ортақ статистикасы не бөлек дерек екені айтылмаған. 2019 жылы елімізде 604 345 жоғарғы оқу орны студенті болған. Оның 274 078-і басқа қаладан келген. Соның ішінде 113 550 басқа қаладан келгені және жатақханаға мұқтажы. Бұл 41%. Басқа қаладан келген жатақханада тұратын студент саны 81 190. Бұл 29%. 8-ші қыркүйекте мәжілістің пленарлы отырысында депутат Азат Перуашев Қазақстандағы кедейлік деңгейінің өсуі туралы деректер келтіріп, депутаттық сауал жолдады. Фактчек КЗ Перуашевтың айтқанын тексеріп көрді. По данным Всемирного банка, число казахстанцев, проживающих за чертой бедности, за прошлый год увеличилось на 1,5 миллиона человек. Дүниежүзілік банк 2020 жылы желтоқсанда пандемиядан кейінгі қайта қалыптасу тақырыбындағы баяндамасы мен болжамын жариялады. Дүниежүзілік банк бағалауы бойынша Қазақстанда кедейлік деңгейі 14%-ке өсіп, 1,5 миллион адамға жетуі мүмкін. Бұл тек әзірге болжам ғана, сондықтан да біздің қояр үкіміміз манипуляция. Ұлттық статистика бюросының мәліметі бойынша 2020 жылы кедейлік деңгейінен төмен өмір сүретін адам саны жалпы халық санының 5,3%-ін құрады. Биыл 1 қаңтарда халық санының 18 миллион 679 552 адам екенін ескерсек, 1 миллион 616 адам кедейлік шегінен төмен өмір сүріп жатыр. Қыркүйектің 1 күнгі мәжілістің жалпы отырысында депутат Артур Платонов инфляция деңгейіне қатысты бірнеше дерек келтірді. Әріптесім Думан Терлікбай депутат келтірген деректерді тексеріп шықты. Цены на стройматериалы рост за тот же месяц на 3,4%, за год почти на четверть. Стоимость ряда материалов возросла в 2 и более раза. Причем рост наблюдается регулярно и по отдельным направлениям он куда выше официальных значений, особенно когда происходит цепная реакция. Ұлттық статистика бюросының дерегіне сай, биыл мамырда құрылыс материалдарын өндіруші кәсіпорындар бағасының индексі 1 айда 3,4%-ке, 6 жылдық мәнде 24,8%-ке өскен. Инфляцияның өзі 1 жылда 6,7% екені рас. Мысалы, сол мамырдағы инфляция 7,2, ал тамыздағы тіпті 8,7% болған. Назарларыңызға рахмет. Желідегі парақшамызға тіркеліңіздер. Шындыққа әркімнің ақпар таласы.